Саламатсыздар ма студенттер. Тарихи өлкетану пәнінен бірінші дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы тарихи өлкетану пәні міндеттері, деректері деп аталады. Бұл дәрістің мынадай сұрақтар берілген дәріс бойынша. Тарихи өлкетанудың бірінші мақсаты міндеттері, екінші сұрақ тарихи өлкетану түсінігі, тарихи өлкетанудың зерттеу объектісі, үшінші тарихи өлкетанудың дерек көздері. Міне осы сұрақтарды жазып аласыздар. Одан кейін жалпы бұл пән туралы айтып кететін болсақ, бұл пән сіздерге тарих мамандығы студенттеріне таңдау пәні ретінде енгізілген. Себебі сіздерге белгілі, кез келген тарихшыға әрине бұл пәннің, болашақ тарихшы үшін бұл пәннің дерегі зор деп есептейміз. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасыда біздің тұңғыш президентіміз атап өткендей арнайы осы туған жер бағдарламасын енгізген еді. Ол бағдарламада мынадай сөз келтірілген: туған жердің әрбір сайы мен қырқасы, тауы мен өзені тарихтан сыр шертеді. Әрбір жеке атауы жер атауының төркіні туралы талай талай аңыздар мен әңгімелер бар. Әрбір өлкенің халқына суықта пана, ыстықта сая болған есімдері ел есінде сақталған біртуар перзенттері бар. Осының бәрін жас ұрпақ біліп өсуге тиіс дейді. Яғни қазіргі біздің мемлекетіміздің саясатының да өзі осы жас ұрпаққа туған жер тарихымен таныстыру, оны оқып білу, танытуға назар аудару екен. Сондықтан да ал тарихшы боламын деген балаға әрине ол бүкіл ел тарихы кішкене ғана ауылдың, аймақтың тарихынан басталатыны белгілі болса, әрине бұл пән біздер үшін, сіздер үшін өте қажетті пән болып саналады. Яғни бұл пәнде сонымен туған өлкенің тарихынан бастап қазіргі кезеңге дейінгі қазіргі кезі, яғни ол жан жақты қарастырады екенбіз. Пәннің негізгі мақсаты сонымен белгілі бір өлкенің тарихи, әлеуметтік, экономикалық, мәдени дамуын, табиғи жағдайларды жан жақты зерттеп тану және оны білу жолдарын көрсету. Ал курсты оқытудың негізгі міндеттері әрине мына мақсатқа жету үшін ол бірнеше міндеттер орындалады екен. Бұл пән сіздерге не береді, қандай міндеттерді шешеді осыны оқу барысында? Біріншіден, белгілі бір ғылыми принциптерге негізделген тарихи өлкетану бойынша негізгі тақырыптық мәселелерден білім беру. Екіншіден, өлкенің тарихи және мәдени ескерткіштерін өз бетімен ғылыми зерттеу тұрғысынан тану жұмыстары дағдыларын меңгерту. Үшіншіден, географиялық ортадағы орындарын белгілей білу, ауданның белгілі бір бөлігінің қоныстану тарихы, географиясы мен топономикасы туралы түсініктерді меңгеру. Келесі, жекелеген аудан мен немесе өлкенің тарихының ерекшеліктерін ажыратып анықтау. Сонымен бірге осы пәннің әдістемесін меңгеріп практикалық жұмыс барысында қолдана білу. Міне осындай міндеттер орындалады. Яғни тарихи өлкетану пәні осы міндеттерді шеше отырып бізге жалпы өлкетану ұғымын, оның түсініктерін де ашып береді екен. Яғни енді өлкетанудың өзіне бірнеше анықтама бар. Негізгі осы анықтамалардан шығатын қорытынды, яғни өлкетану дегеніміз бір территорияны ғылыми негізде зерттеп жан жақты тану. Яғни осы енді өлкетанудың зерттеу объектілері бар. Яғни өлкетану ғылым ретінде нені зерттейді дейтін болсақ, әрине сол өлкенің табиғаты, өлкенің тұрғындары мен экономикасы, тарихы, өлкенің өнері және оның тарихы, климаты, мәдениеті, тұрмысы және салт дәстүрі екен. Жалпы өлкетануды сонымен мазмұны бойынша да бірнеше топқа бөлеміз: тарихи, әдеби, этнографиялық, биологиялық, географиялық және экономикалық. Енді осы тарихи, яғни тарихи өлкетану. Себебі мына өлкетануды біз география, мынау туризм мамандықтарында да қарастырады. Олар өздерінің мамандықтары саласына бағытына қарай қарастырады қалған. Туризм мамандығының студенттері туристік өлкетану бағытында қарастырады. Сол сияқты біздерде тарихшылар тарихи өлкетану бағытымен қарастырады. Сонымен тарихи өлкетанудың ең бірінші
пәнді ғылы бастамасы тұр, оның жалпы тарихына қолы жасап кетсе, тарихи өлкетану қашан басталды дейтін болса, ең бірінші ол тарихи өлкетану ғылым ретінде қалыптасқанға дейін де өлке тарихы туралы деректер жинақтала бастады. Бұл өлке тарихы туралы мысалы біздің Қазақстанда алатын болсақ, енді Қазақстан туралы деректер бізде тарихи кітапқа түскен жазбалары мына соңғы бедектен бастайтын болсақ, 18-ші ғасырдағы ресей патшасының Қазақстан жерінің табиғатын тану зерттеу мақсатында жүрген экспедициялары, одан кейін ресей патшасы бірінші Петрдің жаңағы өлке туралы әрбір жерден табылған археологиялық заттар ескерткіштерге жинауға шығарған бұйрығы, осындай нәрсе осылардан кейін бізде өлкеге қатысты материалдар жинақталып жинала бастады. Одан кейін 18-19 ғасырдың аяғына қарайғы мынау экспедициялардың зерттеу жинақтары, одан кейін 19-шы ғасырдағы өлкетану бағытындағы жергілікті қазақ зиялыларының зерттеулері. Енді бұл мәселеге біз балалар арнайы тақырыппен қарастырамыз. Жалпы мен мәжіліс қысқаша тарихынан айтып жатқаным. Одан кейін 20-шы ғасырдың 20-шы жылдары әкімшілік саяси жаңа бөліністер болды. Соған байланысты әкімшілік саяси немесе шаруашылық белгісін ерекшелетін шағын территорияны синтетикалық зерттеу әдісі ретінде қаралды. Осыншы жылдары өлкетануды жергілікті халықты біріктірген өлкені жан жақты зерттеуге қызыққан қоғамдық қозғалыс ретінде анықталды. Оны тіпті ерекше ғылым деп атаушыларда болды. Ал қазіргі кезде өлкетану түсінігі ол жергілікті тұрғындардың өз туған өлкесі деп есептейтін ел бөлігінің қала немесе басқа да елді мекенді жан жақты зерттеу болып табылады екен. Тарихи өлкетану курсы және оның мазмұнына келетін болсақ, енді яғни студенттер сіздер яғни жер жерлерден тарих және мәдени ескерткіштерді табуды үйреніп, оларды қорғауды ұйымдастырып, оның жасалған заттардың уақыты мен көркемдік ерекшеліктерін, тұрғын жайлар болса немесе басқа да құрылыстардың ең бастау көздерін табу, күнделікті ескі мысалға ескі заттар арасында өнер шығармаларын заттарын таба білу деген сияқты жұмыстар арқылы жүргізіледі екен. Оқу пәні ретінде тарихи өлкетанудың негізгі атқаратын қызметтері бар. Ол қызметтерге танымдық қызметі, яғни өз білімін жетілдіру, ғылыми қызметі, яғни ғылыми зерттеулік, білім беру және мәдени ағартушылық және тәрбиелік, осындай қоғамдық қызметтері бар. Қазіргі кезде осындай практикалық міндеттерді шешудің қажеттігіне орай өлкетануды ұйымдастырудың формасы да айрықшаланады немесе ерекшеленеді. Оныған жататын мысалы бірінші мемлекеттік өлкетану дейміз, яғни мемлекеттік деңгейде ұйымдастыру формасы болып саналады. Мұнда өлкені зерттеу өлкетану музейлерінің, әкімшіліктердің, мәдениет басқармасы мен бөлімдерінде, ғылыми зерттеу мекемелері мен жоғарғы оқу орындарында, облыстық кітапханаларда сол сияқты оқушылардың, мұғалімдердің басшылығымен мектептерде жүргізіледі. Ал қоғамдық өлкетануда өлкені зерттеу қоғамдық өлкетанушылар, туристер, қоғамдық ұйымдар, яғни өлкетану бөлімі географиялық қоғамдар мысалға ұйымдастырады. Тарих және мәдениетті қорғау қоғамы, табиғатты қорғау қоғамы, тағы да басқалары сияқты. Енді өлкетану жұмыстарының формалары мен әдістеріне тоқталайық. Өлкетану оқулары деген болады. Үйірмелер бар өлкетанушылық. Өлкетану конференциялары өткізеді. Жас туристік станциясы деген бар мысалға бұл жақты өлкесінде бар осының барлығы. Жас табиғатшылар, жас техниктер, тақырыптық экскурсиялар, жылжымалы көрмелер, өлкетанушылар қоғамы деген сияқты қоғамдық деңгейде осы өлкетану жұмыстарын ұйымдастыратын бөлімдер бар екен. Өлкетанудың енді дерек көздеріне тоқталып кетейік. Өлкетанудың дерек көздеріне жататындар. Бірінші өлкенің топономикасы немесе ол не деп ашатын болсақ, географиялық атауларды зерттеуге арналған ғылым. Өлкенің картасы, мұрағат құжаттары, баспа шығармалары, өнімдер, археологиялық деректер, география бойынша мысалға жергілікті өсімдіктер үлгілері, флорасы немесе жануарлардың түрлері, статистикалық тарихи статистикалық деректер, өлкетану библиографиясы, тарих және мәдени ескерткіштері, табиғи процестер мен объекттерді бақылау, пайдалы қазбалар, мектеп өлкетану музейі осы негізгі дерек көздері болып саналады. Тарихи өлкетану жалпы өлкетанудың құрамдас бөлігі ретінде өзінің қолданбалы тарих саласында көрсетеді және екі ең маңызды белгі екі
маңызды белгілерін ерекшеленеді. Біріншісі, тарих және мәдениет ескерткіштері материалдандырылған тарихи оқиғалардың шағын зерттеуі, яғни мұны атап өтетін болсақ, тарихи ғылымды зерттеудің әдістері мен принциптері заңдылықтарына сүйеніп, өлке тарихын зерттейді. Екіншісі, ол қызметтік сипаты, яғни тұрғындардың арасында өлке тарихы мен оның ескерткіштер туралы білімді таратуға бағытталған, қызықтыру арқылы, яғни тарихшы өлкетанушылардың белсенді практикалық қызметін ұйымдастырады. Екінші, келесі мінеки осындай екі белгілермен ерекшеленеді. Одан кейін тарихи өлкетану адам қызметінің әртүрлі түрлерінің жүйесі ретінде жеке бастың жан жақты дамуына ыңғайлы жағдай жасайды, жеке адамның дамуына. Тарихи өлкетанудың негізгі үш категорияларға бөліп қарастырамыз. Бірінші, ол материалдық, яғни оған жылдар археологиялық, архитектуралық, өнер шығармалары, тағы басқалар. Екінші, жазбаша, және үшінші, келесі ауызша. Не осы деректер негізінде жүзеге зерттелініп қарастырылады. Енді осы деректемелердің қатарын жатын, мысалға, әсіресе тарихи өлкетанудың деректемелері ретінде атаймыз. Мысалға, мұрағат құжаттарын айтады. Мұрағат құжаттары не? Яғни бірден бір біздің әрбір облыста, әрбір ауданның өзінің мұрағаты бар. Архиві, сол архивтің құжаттары бізге бірден бір керек болып саналады. Сол өлкенің қалыптасқаннан кейін құрылған уақытынан бастап жинақталған деректер. Баспа деректемелері, өлке мәліметінің негізгі деректемелері болып табылатын кітаптар, мерзімді және үздіксіз басылымдар, бұған ғылыми қоғамдар, ғылыми зерттеу институттары, жоғарғы оқу орындары, тағы да басқалар еңбектерден ақталған және ғылыми жазбалары бар. Әдеби деректемелерге әртүрлі монографиялар, жинақтар, очерктер, мемуарлар, ғылыми және ғылыми көзтәліктер, публицистика және анықтамалық сипаттағы басылымдар жатады. Мұрағат деректемелері жаңа мен айтып кеттім қысқаша, яғни көп жылдан бері, бірнеше жылдан бері жиналған бұл архивтегі, яғни құжаттар тарихи кезеңдері бойынша, иә. Өлкетану библиографиясы деген ұғым бар бізде. Осы тарихи өлкетануда әрине өлкетану библиографиясында беретін ол жалпы библиография секілді бұрынғы шыққан және қайтадан шыққан әдебиеттер ақпараты туралы маңызды құралы. Оның міндетіне өлкетану әдебиет анықтау, яғни өлкетануды біздің өлке осы өлкеде шыққан белгілі тақырыптар бойынша әдебиеттерді анықтау, есепке алу, сипаттау және насихаттау кіреді. Өлкетану библиографиясы әрқилы болып келеді. Басылым түріне орай, арнаулы және әдебиеттер таңдаудың толықтығы бойынша, шығарылу мерзімділігі және кезеңдігінің қамтуы бойынша, тақырыбы бойынша бірнеше топқа бөлінеді. Енді бұл жерде әрмен қарай бұны семинарда тағы да айтасыздар. Жеті кітапханалардың баспа каталогы деген не? Бұның бәрін біздер айтатын боламыз. Тереңдемей ақ қояйын. Тарихи өлкетану жалпы өлкетанудың бір саласы ретінде тарихи оқиғаларды жекешелей қарайды және өзіндік жеке сала болып табылады. Бұл тарихи өлкетану саласына әртүрлі бағыттар бойынша бөлінеді. Тамушылық, қайта қаралушылық, бағалы бағыттылығы және коммуникативтілігі. Туған өлкені зерттеу ерекше қанағаттанарлық алатын қоғамдық ой пікірді қалыптастыратын сала болып табылады. Жергілікті материалдар негізінде тарихи өлкетанудың тәрбиелік маңызы зор. Яғни басты тәрбиелік дерек ретінде осы жерде айтып кетуіміз керек, жергілікті дәстүр болып табылады. Яғни ол әр жерінде, әрбір өлкенде өзінің дәстүрлерінде ерекшелігі бар. Оны да зерттеу қазіргі таңда маңызды. Жинақтау өлкенің тарихы сонымен көп деген күрделі жұмыстарды талап етеді және онда бір ғылыми жүйелерді зерттеу маңызды саналады екен. Сонымен қорытындылай келе осы пәнде сіздер не аласыздар? Яғни тарихи өлкетану пәні сізге не береді? Белгілі бір өлкенің тарихи, әлеуметтік экономикалық, саяси, мәдени дамуын, табиғи жағдайларын жан жақты зерттеп тану және оны білу жолдарын үйренесіздер. Сонымен қатар бүгінгі дәрістер өлкетанудың зерттеу объектілеріне анықтадық, иә. Табиғат, тұрғындар, экономикасы, халқы, өнері, тарихы, мәдениеті, тұрмысы, салт дәстүрі. Осының барлығы бұл өлкетанудың негізгі зерттеу объектілері болып табылады.
тарихи өлкетану курсы және оның мазмұнымен таныстық. Яғни тарихи өлкетануда деп айтылды. Айттық, яғни мазмұны нені қамтиды. Бүкіл өлкенің кезеңдер бойынша тарихын жан-жақты қарастырайық. Күні бүгінге дейін кезеңдер бойынша. Және соны өлкенің тарихи өлкетануды тануға мүмкіндік беретін деректерді жекелеп талдап қарастырамыз. Үш категорияға бөліп қарастырады, там материалдық, жазбаша және ауызша деректер екенін айтылды. Сосын өлкетанудың өлкенің зерттеу дереккөздері, мұрағат құжаттары, басқа өнімдері, археологиялық деректер, тағы да басқаларын осы деректерге сүйену арқылы тарихи өлкетанудан мағлұмат аласыз. Сонымен сіздердің дәріс бойынша мынадай сұрақтар ұсынылып отыр. Пәнін оқытудың қажеттілігі неде, тарихи өлкетану зерттеу объектісі нелер жатады, тарихи өлкетану пән ретінде қашан қалыптасты, оқу пәні ретінде өлкетанудың негізгі функциялары қандай, өлкетану жұмыстары ұйымдастырудың қандай формалары бар деген. Оны сіздер ертең жауап бересіздер, семинар сабағында осы тақырыпты. Және лекцияның соңында сіздерге мінекей әдебиеттер тізімін беріп отырмын, онда қарайсыздар. Осымен мінекей дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.